елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жастарының бүгінгі мен болашағына қамқорлық жасауды өз саясатының негізгі мәні деп санайды. Биылғы жылы президент жастар саясатын жетілдіру бойынша бірнеше іргелі тапсырмалар берді. Бұл міндеттер жолдауда, Қазақстан Халқы Ассамблеясының сөйлеген сөзінде, бағдарламалық мақаласында, Назарбаев университетіндегі дәрісінде және жас отанының екінші съезінде қойылды. Аталған тапсырмалар бойынша мынандай жұмыстар атқарылды. Бірінші, басқарудың түбегейлі жаңа институционалды моделі жасалды. Министрлік құрамында жастар ісі комитеті, аймақтарда тиісті басқармалар құрылды. Қазақстан Республика президенті жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңес жұмысының форматы толығынан жаңарды. Елбасының тапсырмасына сәйкес жастар саясаты жөніндегі аймақтық кеңестерді әкімдер басқарды. Осылардың бәрі жауапкершілік деңгейін арттырады. Екінші, жастардың негізгі әлеуметтік лифтісі ретінде білімнің рөлі артуда. Соңғы 10 жылда арнаулы орта білімі бар қазақстандардың саны 40%-ға, жоғарғы білімі бар 3 еседен артық өсті. Саны жағынан бұл әлемдік тенденцияға сай келеді. Жоғарғы білім бойынша бұл көрсеткіш тіпті асып түседі. Сондықтан қазіргі уақытта ең басты біліммен, сапасы мен және оған деген сұраныстың болуы. Елбасының осы талаптарды орындауын үшін кәсіптік білім жүйесі жұмыс берушілер мен еңбек нарығы талаптарына сай келуі қажет. Техникалық және кәсіптік білім жүйесінде соңғы 2-3 жылда ішінде осы бағыт бойынша жақсы нәтижелерге қол жеткіздік деп толығынан айтуымызға болады. Оған бөлінген қаржы 3 есе өсті. Бұрын көптеген жылдар бойы гуманитарлық мамандар басым болып келген, ал қазіргі кадрлар даярлау жүйесі нарықтағы нақты сұранысқа сай болып келе жатыр. Жұмыс берушілер техникалық және кәсіптік білім жүйесінде белсенді жұмыс жүргізуде. Олар кадрлар даярлауды басқарудың жоғарғы органдарында ұлттық кеңестің, салалық және аймақтық кеңестердің жұмысына қатысады. Нақты көрсеткіштер слайдта көрсетілген. Ең басты, елбасының тапсырмасы бойынша оқытудың дуальды жүйесі кең көлемде енгізілу жатыр. Ендігі міндет жоғарғы білім жүйесінің еңбек нарығының талаптарына сәйкестендіру қажет. Қазіргі уақытта оның жекеменшік сегменті көбінесе халықтың сұранысына байланысты болып жатыр. Нәтижесінде көптеген бітірушілер жұмысқа орналасуда қиындыққа тап болуда. Мемлекеттік тапсырыс бойынша мамандар даярлау нарық сұранысына бағытталып жатыр. Енді мемлекет жекеменшік сегменттерде кешенді шараларды жүзеге асырамыз. Оған жұмыс берушілер толығымен қатысуда. Кәсіптік стандарттар әзірленді, тәуелсіз біліктілікті растау енгізілуде. Осылардың бәрі білім сапасының өсуінің және мамандарға қажеттілікті қамтамасыз етеді. Бұл білімді жастарды әлеуметтік лифтіге айналдыру басты шарты. Ал енді үшінші, тәрбие жұмысын күшейту. Бұл бағытта оқыту процесіне тәрбие компонентін күшейту бойынша үлгілік кешенді жоспар қабылданды. Ол 2013 жылдан бастап іске асады. Үкімет оқушылардың функционалдық сауаттылығын дамыту жөніндегі 2012-2016 жылдарға арналған ұлттық іс-қимыл жоспарын қабылдады. Біз жастар арасында діни экстремизмнің алдын алуға баршынша назар аударамыз. Барлық деңгейдегі білім беру ұйымдарының басшылары үшін дін істері агенттігі мен ұлттық қауіпсіздік комитеті қатысуымен тұрақты кеңестер өткізіп жатырмыз. Аталған жұмыстар бұдан әрі күшейтілетін болады.
Елімізде жастар ұйымдарының саны жылдан жылға өсуде. Олардың құрамы мен шоғырлану өзекті болып отыр. Бұл процессте жас отан, он ірі республикалық жастар ұйымы, және жас ұлан балалар мен жас өспірімдер ұйымы маңызды орын алады. Жастар ұйымдарын шоғырландыру жаңадан құрылған жастар ісі комитетінің басты міндеті болып табылады. Төртінші, елбасының тапсырмасына сәйкес мемлекеттік жастар саясаты тұжырымдамасының жобасы бойынша Нұр Отан партиясымен, Жас Отанмен және тағы басқа ұйымдармен бірігіп жұмыс жалғастыруда. Жаңа тұжырымдаманың мазмұны ерекше болады. Онда білім алушы жастар ғана емес, сонымен қатар ауылдық жұмысшы, өз бетінше жұмыс істейтін, жұмыссыз, маргиналды және тағы басқа барлық санатты жастар мәселесі де толығымен қарастырылуда. Тұжырымдама жобасында 11 бағыттан тұрады. Жоба жастар арасында қызу талқылануда. Жобаға елбасы ұсынған барлық базалық ұсыныстар қосылатын болады. Бесінші, жастарды жұмыспен қамту. 2011 жылмен салыстырғанда жастардың жұмыссыздық деңгейі 4 есеге азайып, 3.8%-ді құрап отыр. Бұл көрсеткіш Еуропа мен ТМД елдерінде шамамен 18%, ал кейбір елдерде 40%-дан астам. Біздің елімізде жастардың жұмыспен қамту мәселесі, жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы және басқа да әлеуметтік маңызы бар жобалар арқылы іске асады. Атап айтқанда, жасыл ел жобасы, оған 7 жыл ішінде 160 мыңнан астам студент және жұмыссыз жастар тартылды. Дипломмен ауылға жобасы бойынша жұмысқа орналасқан педагогтердің саны 1.8 есеге, дәрігерлердің саны 2.7 есеге артты. Жастар саяты жобасының арқасында соңғы 3 жыл ішінде 50 мыңнан астам бітіруші тұрақты жұмысқа орналасты. Бұдан басқа да көптеген жобалар іске асуда. Сонымен қатар алаңдаушылық туғызатын бір қатар мәселелер де бар. Бірінші, жұмыссыз жастар құрамының өзгеруі. Жұмыссыздық деңгейі жалпы азайып келе жатқанмен, олардың арасында жоғарғы және кәсіптік білімі бар жастар көп. Екінші, өз бетімен жұмыс істейтіндердің саны азаймай отыр. Ол 2 миллионнан астам адам құрайды. Үшінші, техникалық және жоғарғы оқу орнының бітірушілердің едәуір пайызы жұмысқа орналаспай отыр. Білім жүйесі оларды бірнеше ай қадағалап отырады. Кейін олар назардан тыс қалып жатыр. Мұндай жағдайларға жол бермеуіміз керек. Сондықтан жастарды жұмысқа орналасуға қолдау көрсетудің жаңа кешенді жүйесін құру қажет. Бұл жүйеге Еңбек министрлігі, Білім және ғылым министрлігі және басқа министрліктер мен жергілікті атқарушы органдар толығымен қатысу керек. Жаңа жүйе жастарды жұмысқа орналастырған нақты және толық мониторингті жүзеге асырады. Ең бастысы, жұмысқа орналасуға нақты көмек көрсетеді. Бұл арада жергілікті атқарушы органдардың, ірі кәсіпорындардың рөлі де өте маңызды. Әсіресе, индустрияландырудың мемлекеттік бағдарламасы мен бизнес жол картасының қатысушылардың орны бұл жерде айрықша. Мұндай жүйені енгізу елбасы Жас Отанның екінші съезінде айтып өткен арнайы бағдарламасының маңызды позициясына айналуы тиіс. Сонымен қатар, бұл жүйе елбасының жастар саясаты бойынша тапсырмаларын іске асыру жөніндегі іс-шаралар жоспарына ену қажет. Осындай жоспарды әзірлеуге барлық орталық және жергілікті басқару органдары қатысуы тиіс деп ойлаймыз. Құрметті әріптестер, өздеріңіз жақсы білесіздер, елбасының жаңа тапсырмаларына сәйкес әзірленіп жатқан біздің мемлекеттік жастар саясаты туралы заң жобасына
керекті толығы мен өзгерістер мен толықтырулар енгізілетін болады. Осы айтылған сұрақтардың бәрі елбасының берген биылғы тапсырмасының ішіне сәйкес болып отыр.